Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Қарағандылық тұрғын темір табылған тоқаштан уланып қалды. Нан өнімін өндірген комбинаттың аспаздық құпиясының сыры неде? Су тасқынының алдын алу жұмыстары жіті қадағалауда. Облысымызға арнайы келген Ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко су қоймалары мен өзендердің арналарын бақылап өтті. Қарағанды қаласында сауда орталықтары мен қоғамдық тамақтану орындары санитарлық гигиеналық талаптарды сақтамайды. Өткен жылы қауіпті деп танылған тауарларды сатушыларға айыппұл салынып, жауапкершілікке тартылды. Темірі бар тәтті тоқаш. Қаламыздағы нан өнімдерін дайындайтын комбинаттың тоқашынан темір сым тапқан жас ана уланып қалды. Қамырдан матаның түгімен металл бөлігі шыққан. Ал нан зауытының басшылығы болса, өнімде темірдің жоқ екендігін сотта дәлелдеп шығуға дайын тұр. Мәселенің мән жайын тілшіміз анықтап қайтты. Емізетін баласы бар ана тоқашты талға жауғылғаннан уланып қалған, жүрегі айнып еміздіктегі сүті де жоғалған. Сол себепті үш айлық нәрестесін жасанды қорекке ауыстырыпты. Нан өнімін келіншек 10 күн бұрын сатып алғанын айтады. Денсаулықтың сыр беруіне байланысты жапа шеккен Анна Ивашиненко кәсіпорын қызметкерлеріне шағым айтуға бара алмапты. Тек сауыққан соң ғана комбинатқа барған, алайда ондағы басшылық орында болмай шыққан. Қарағандылық нан макаронды кондитерлік комбинат қызметкерлері болса, жас анаға сатып алған нан өнімін құнын ғана қайтаруды ұсыныпты. Олар маған тауарды айырбастап береміз, я болмаса соның құнын қайтарамыз деді. Балама дәрілерді, тамақты кім сатып алып береді? Мен жалғыз бастанамын. Ақша көктен келіп түспейді ғой, тіпті тауардың чегін көрсете алмаймын. Мұндай жағдайға орнатымды кім біліпті? Ал комбинат қызметкерлері болса, мұны ақша бопсалаудың бір түрі дейді. Сөзінше тоқаш өнімде темірдің болуы мүмкін емес. Дәл осындай жағдайлар бірнеше рет орын алып, нан зауытын көлемді айыппұл төлеуге міндеттепті. Аталған нан өнімінің дайындалу барысын бізге кәсіпорынның бас технологы Людмила Белоголовская айтып берді. Нанның бұл түрі 240-280 градуста термиялық өңдеуден өтеді. Ешқандай микрофлора, әсіресе патогенді орта бұл градусқа шыдамайды. Бізде тестілеуден өткен лаборатория бар. Онда инженер-микробиолог тиісті анализдер жасайды. Шек таяқшылары бактериясы көгеріп кету сияқты тексеріледі. Микробиологиялық ауытқушылықтар мүлде болған емес. Алайда жалғыз басты ананың айтары басқа, тоқаштағы бөтен заттардан денсаулығымнан кінәрат таптым дейді. Ну, представьте, если металл, да, или те же нити обработаются, какой бы термообработки они не прошли, они же не растворились, правильно? Они же попали мне в желудок. Енді ашынған ана соттың көмегіне жүгінуге қолшынып отыр. Дегенмен Анна Ивашиненконың арызы расталса да, нан өндіруші компания өзін ақтап шығуға әзір. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шағын және орта бизнес өкілдері қолдаусыз қалмайды. Облыстық әкімшілік аймағымыздағы ірі кәсіпорын басшыларымен екі жақты келісім шартқа отырды. Келісімге сәйкес жергілікті өнім үлесін арттыру үшін өндіріс ошақтарына 52,2 миллиард теңге көлемінде тапсырыс беріледі деп күтілуде. Үлкен жауапкершілікті мойындарына алған ірі компаниялар шағын кәсіпкерлерге осылайша қол ұшын созбақ. Екі жақты қол қойылған ірі келісім шарттардың басты мақсаты – кәсіпорындардың экономикалық және әлеуметтік тұрақтылығын сақтау және өзара әріптестік қарым-қатынас орнату. Мәселен, жоспарланған өндіріс көлемінің артуы да, жаңа жұмыс орындарының ашылуы да жергілікті үлесті арттыра түспек. Аталмыш жұмыс облыс әкімшілігімен тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Бұл біздің экономикамыздың дамуына қосылған үлкен үлес. Аталмыш шара орта және шағын бизнеске де қолдау. Осындай қиын-қыстау кезінде дағдарып қалмай, алға жылжуда ерен еңбекті талап етеді. Бүгінгі күнге дейін кәсіподақ пен өндіріс басшыларының арасында өндірістік процестерді тұрақтандыру, бизнестің ұзақ мерзімділігін қамтамасыз ету, жұмысшылардың еңбек құқын қамтамасыз ету мәселелері бойынша 2993 меморандумға қол қойылған. Осының нәтижесінде 300 мыңға жуық жұмыс орны сақталынып қалды. Сондай-ақ экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету туралы дағдарысқа қарсы үкімет жоспары аясында теміржол тасымалы мен электр энергиясының төмендетілген коэффициенті тарифтеріне мұқтаж кәсіпорындар тізімі де белгілі болды. Мұндай тізімге қаламыздағы 51 кәсіпорын кірді. Кез келген түрлі өндірістік кәсіпорындар секілді бізде өзімізге әлемдік экономиканың сыртқы факторларының жағымсыз әсерлерін сезініп жатырмыз. Дәл қазіргі уақытта бізге мемлекеттік қолдаудағы іс-шаралар ауадай қажет. Біраз қаржылық жүктемелерден арылдық. Көптен бері бизнес жол картасы 2020 бағдарламасының қатысушыларымыз. Бағдарлама бізге үлкен көмек болды.
Меморандумның басты мазмұны алдағы уақытта әлеуметтік экономикалық тапсырмаларды іске асыруды қалыптастыру. Ондағы жазылған шарттардың барлығы да әкімшіліктің бақылауында болады. Бұл кездесуде азуын айға білеген ArcelorMittal Теміртау, Қазақмыс корпорациясы, жұмысшыларын атойлатып жүретін Жәйрем Тау-кен байыту комбинаты, Қарағанды цемент акционерлік қоғамы, Теміртау электрометаллургиялық комбинаты, Новоцинк секілді бірнеше ірі кәсіпорындар алдағы уақытта жұдырықтай жұмылып жұмыс жасауға келісіп тарқасты. Мир Өртбалкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Аймағымызға ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко жұмыс сапармен келді. Тікұшақпен облысымыздағы су қоймалары мен өзендердің арналарын бақылап өткен Башко мырза су тасқынының алдын алуға бағытталған жұмыстарға баға берді. Екі жыл қатарынан табиғат апатынан көз ашпаған аймағымыз үшін биыл да қауіп бұлты сейілер емес. Облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов және облыстық төтенше жағдайлар департаментінің жауапты мамандарымен бірге Владимир Башко Қарағандыдағы су қаупі бар аймақтарды биіктен шолып өтті. Жоғарғы шенділер мінген тікұшақ Қарқаралы Асакаров аудандарының елді мекендері мен Тапар, Ақмешіт, Тассуат, Киевка, Молодецкая, сонымен қатар Ынтымақ, Шықал және Саран су қоймаларын, Нұра, Шерубай Нұра өзендерін ұшып өтіп, су арналары мен қар қалыңдығын байқады. Матақ ауылында аялдама жасаған Башко мырзаға Қарқаралы ауданының әкімі қауіптің алдын алуға бағытталған жұмыстармен таныстырды. Қарқаралы ауданда 18 көпір мен 727 су ағары бар. Оның 151-і республикалық маңыздағы тасжолдардың маңында орналасқан. 15 наурыздан бастап бұл жерлерде тазарту жұмыстары жүргізіледі. Бүгінгі күні қала мен ауыл көшелеріндегі қарды сыртқа шығару үшін мемлекет меншігіндегі және жеке меншік техникаларда жұмылдырылуда. Су тасқыны қаупі еселене түскен кезеңнен аман есен өту үшін облысымыздағы 75 километрге жуық қорғаныс бөгеті қайта жөнделіп, 2 километрдей бөгет жаңадан салынды. 25 мың километрден астам су арнасы мен 229 дана су ағары құбыр тазартылды. Апаттың алдын алу мен салдарын жою мақсатында елді мекендерде жергілікті басшылық өкілдері қажетті құрал жабдықтарын жасақтап қойған. Бүгінде 765 мың текше метр көлеміндегі қар сыртқа шығарылыпты. Өткен жылы су тасқыны әкелген шығынның орнын толтыру үшін 5 миллиардтан астам қаржы жұмсалды. Апаттан кейін тұрғын үйлер, жолдар мен көпірлер, электр желілерінің бағандары қайта тұрғызылды. Бүгінгі таңда қар көлемінің шамадан тыс екендігін ескеріп, бар күш-жігерімізді қауіпті кезеңнен аман есен өтуге жұмсауымыз керек. Владимир Башко жауапты мамандарды кез келген жағдайға дайын болу керектігін ескертті. Жергілікті тұрғындармен кездесулер өткізіп, апат орын алған жағдайда қауіпсіздік ережелерін халыққа түсіндіруді тапсырды. Сақтықта қорлық жоқ деген еліміздің бас құтқарушысы апаттың алдын алу жұмыстарына жергілікті жұртты да жұмылдыру керектігін айтты. Алмас Мұсабеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында бір депутаттық мандатқа үш кандидаттан келіп отыр. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен брифинг барысында облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағымбетов мәлімдеді. Бүгінгі күннің өзінде сайлау өткізетін орындар 100%-ға дайын. Осыған дейін өткізілген саяси науқандарда халық кезек күтіп тұрып қалатындықтан бұл жолы қосымша сайлау учаскелері ашылған. Облыстық сайлау комиссиясы төрағасының айтуы бойынша кандидаттардың арасында 18 ұлттың өкілі бар. 20 наурызда өтетін сайлау күні облысымызда 1105 сайлау комиссиясы жұмыс істейді. Қалалық, аудандық және облыстық мәслихаттар депутаттығына 917 кандидат тіркелді. Оның ішінде 126 адам облыстық, 791 кандидат аудандық және қалалық мәслихаттарға ұсынылды. Саяси партиялар атынан 301 кандидат тіркелсе, 616 үміткер өзін-өзі ұсынған, деді Ерқара Аймағамбетов. Орта есеппен алғанда бір депутаттық мандатқа 3 үміткерден келіп отыр. Аймақты сайлау комиссиясы бойынша 579 адам мәслихат депутаттығын үміткерлікке тіркелген, ол 65%-ді құрайды. Оның ішінде облыстық мәслихаттан 65 адам қалалық және аудандық мәслихатқа 514 адам тіркелген. 6 саяси партия өз үміткерлерін ұсынды. 1105 сайлау комиссияларының ішінде 42 аймақтық, 137 округтық, 119 аумақтық, 788 учаскелік, 18 территориялық және 1 облыстық комиссия жұмыс істейді. Олардың құрамында 7000-нан астам адам бар. Облыс тұрғындарының 500000-нан астамы сайлауға қатысып, парламент мәжілісіне және барлық деңгейдегі мәслихаттарға депутат таңдайды деп күтілуде.
Біздің елімізде болатын сайлауды 11 шетелдік ұйым бақылап отыратын болады. Олардың құрамында 111 мемлекеттің өкілдері бар. Кандидаттардың 66% ер азаматтар, жалпы сайлауға ұсынылғандардың орта жасы 43. Олардың басым бөлігінің жоғары білімі бар. Үміткерлердің арасында 27 адам әкімдік пен мәслихат қызметкері. 366 кандидат мемлекеттік кәсіпорындар мен облыстағы түрлі мекемелерде жұмыс істейді. 5 адам жұмыссыз. 10 кандидат саяси партиялардың өкілі. Облысымызда алдағы сайлау науқанына 580 миллион теңге жұмсалады деп күтілуде. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы сауда орындарында сатылып жатқан көптеген тауарлар міндетті талаптарға сәйкес келмейді. Өткен жылы сатылымдағы 700 тауардан сынама алынып, оның 145-і жарамсыз деп танылған. Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасындағылар семинар өткізіп, түрлі мәселелерді талқылады. Тақырыпты тілші тарқатсын. Өткен жылы тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы 127 азық түлік түрінің 17 балалар және бір химиялық өнімнің техникалық регламенттерге сәйкес еместігін анықтаған. Сонымен қатар 51 сауда нүктесі мен қоғамдық тамақтану орындарына сапасыз тағамдарды халыққа ұсыну фактілері тіркеліпті. Тексеріс барысында 4 мекемеге заң бұзушылықты жоюға ұйғарым берілді және 100 айлық есеп көрсеткіш айыппұл салынған. 6 тиісті талаптарды орындамаған 2 мекеменің ісі сотқа жіберілді. Қауіпсіз азық-түліктер адам денсаулығы мен жас ұрпақтың өсуіне залал келтірмеуі тиіс. Біз зиянды тауарларды облыстық тәуелсіз сараптамалық орталықта сынамадан өткіземіз. 2015 жылы 58 келі азық-түлік адам денсаулығына қауіпті деп табылды. Өткен жылы сауда және қоғамдық тамақтану орындарына жоспардан тыс 105 бақылау жүргізілді. Оларға міндетті талаптарды сақтамаған үшін 1 миллион 400 мыңнан астам айыппұл салынған. Қаламызда тиісті мекемелердің мамандарынан құралған арнайы комиссия бекітілген. Комиссияның шешімімен Ресейдің Дари птиц котлеттері және Оралдық Кубли компаниясының бұқтырылған сиыр еті дүкен сөрелерінен жойылды. Қаншама өнімдер сәйкес келмеді, оның бәрі өте қауіпті деген емес. Тек сәйкес келмейдіндер, оларды жаңағы кәсіпкерлер өзі кімнен алды, соларға өзі қайтарып береді. Техникалық регламенттердің талабына сәйкес келмейтін өнімдерді не істеді, қайда жіберді, соның бәрін біз қағаздар бойынша, құжаттар бойынша түгел тексеріп қараймыз. Басқосу барысында кәсіпкерлерге заңдағы бекітілген талаптарды орындау қажеттігі ескертілді. Заңды бұзған кәсіпкерлерге тиісті жаза қолданылатын болады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға келген мәңгілі ел мәдени ақпараттық пойызының жолаушылары қала тұрғындарына кеңес беруде. Олардың қатарында өнер қайраткерлері, дәрігерлер, заңгерлер мен қаржыгерлер сынды әр саладағы елімізге белгілі азаматтар бар. Мамандар мемлекетіміздегі іске қосылып жатқан бағдарламалар мен еліміздің саяси бағыт-бағдарын елді мекендердегі тұрғындарға түсіндірмек. Тамара Васильевнаның жеке тұрмысында аса бір күрделі мәселе жоқ, зейнетақысын алады. Алайда қоғамдағы түйінді түйткілдер, дағдарыс пен түрлі қиындықтар тұрғындарға әсер етпей қоймайды. Айта берсе, әңгіме көп. Дегенмен ең бастысы қымбатшылық және мемлекеттік органдардан қатаң қадағалау болса дейді әжей. Хотелось бы, чтобы внимание обратили на строительство дорог обязательно, на ассортимент в магазине, на цены. Цены не устраивают во многом, и продукты не устраивают. Хотелось бы, чтобы было получше и контроля побольше. Мәңгілік ел пойызымен сапарлап келгендер қалалық әкімшілікте көпшіліктің көкейінде тапталған сұрақтарға жауап берді. Шара барысында шаһар тұрғындары әлеуметтік, заңдық, кәсіпкерлік бойынша түрлі мәселелердің шешімдерін сала мамандарына сұрап білді. Сонымен қатар мемлекет қабылдаған кейінгі заңда өзгерістер де жиналған жұртқа таныстырылды. Осы насихаттау арқылы біз әр түрлі саладағы қызметкерлер келіп, кеңестік қызметтер жүргізіп жатырмыз жергілікті тұрғындарға. Жәрине жаңағы саланың ішінде бізде мына мен сақтау, денсаулық сақтау дәрігерлері де қатысып отыр. Олар да өздерінің қабылдауларын әр жерде жүргізіп жатыр. Акция наурыздың 18-інде аяқталмақ. Қазақ елін аралап шығатын пойыз 33 елді мекендегі бекетке тоқтайды. Онда жергілікті халыққа 100 нақты қадам бағдарламасының мазмұны, ел ішіндегі түрлі жағдайлар жайында түсіндіру жұмыстарын жүргізбек. Жаңабек Наров, Рүстембек, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұдан былай полиция жұмысы ашық түрде қадағаланбақ. Қаламызда ішкі істер департаментінің жанынан құрылған консультативтік кеңес органының алғашқы отырысы өтті. Жаңашылдыққа сай кеңес мүшелеріне полиция қызметкерлерін бақылауға алып, жұмыс жасауға мүмкіндік берілді.
Бұған дейін еліміздің әр өңірінде жұмыс жасаған қоғамдық кеңестердің орнын жаңадан құрылған консультативті кеңес басты. Кеңеске мүше болып, мемлекеттік ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктердің қызметкерлері таңдап алынған. Олардың арасында бұқаралық ақпарат өкілі де бар. Оларға полиция бөлімшелеріне кедергісіз кіруге құқық беріледі. Басшылықтың сөзінше, бұл халықпен етене жұмыс жасауға мүмкіндік бермек. Облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жапаров мұндай қызметті құрудағы мақсаттарды атап өтті. Кеңесті құрудағы мақсат ішкі істер органдарының жұмысына жәрдемдесу, полиция жұмысын ашық бақылау. Осыған байланысты мынандай міндеттер қойылып отыр. Тәртіп сақшыларына деген сенімді арттыру, құқықтық мемлекетті басқару жұмысын жүргізу. Мергенбай Жаппаровтың сөзінше, полиция бөлімшелеріне өте шалғайда тұратын, немесе мүмкіндік жоқ адамдар келе алмайды, өздерінің толғандырған сұрақтарына жауап таба алмайды. Сол себепті құрылған кеңес органының мүшелері әр елді мекенге барып, тұрғындардың өтініштерін қабылдайды. Барлық арыз шағым мен ескертулер кеңес отырысында ашық талқыланады. Алдағы уақытта халықпен жұмыстау үшін, халықпен ішкі істер мекемелерінің арасындағы жұмысты жүргізу үшін, ашықтықты, жариялықты көрсету үшін осы орган құрылып отыр. Бұған әрине біз кеңестің мүшесі облыс бойынша 9 адам, сол 9 адам бар күшімізді салып, алдағы уақытта ішкі істер органдары мен халық арасындағы жалғасын табатын мәселелерді шешеміз деп ойлаймыз. Қазіргі уақытта кеңестің нақты атқаратын жұмыс жоспары дайындалуда, жаңа ұйымның мүшелеріне ресми куәлік те берілмек. Айта кету керек, кеңес органы еліміз бойынша ең алғаш Қарағандыда құрылып отыр. Алдағы уақытта Қазақстанның әр аймағында дәл осындай органдар ашылатын болады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері сайысқа түсті. Бұл жолы спортты жанына серік еткендер арасында шағын спартакиада ұйымдастырылды. Қаламыздағы Тау-кен колледжінің қабырғасында өткен жарысқа орталық мамандары мен оқытушы ұстаздар қатысты. Келесі бейнесюжетте толығырақ. Дәні саудың жаны сау деген ұранды жанынан медет еткендер Тау-кен колледжінің қабырғасында бас қосты. Бірыңғай спорттық киім киген қатысушылар төрт топқа бөлініп алға шықты. Жүргізуші алдын ала дайындалған сайыстардың түрлері мен ережесін таныстырып өтті. Бұл жолғы қатысушылар спорттың жілігін шағып майын ішкен кәнігі тіс қаққандар емес, салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары мен колледж оқытушылары болды. Біз бұл жарысты медицина қызметкерлерінің арасында салауатты өмір салтын насихаттау үшін өткізудеміз. Спорт адамды шынықтырады. Шағын спартакиадада төрт құрама өзара түрлі сайыстар бойынша сынға түсті. Олардың қатарында қол күресі, стол теннис және басқа да түрлі спорттық жарыстар бар. Денсаулық сақтау саласының мамандары да спортта осал еместіктерін танытты. Елбасының бағдарламасы бойынша салауатты өмір қалыптастыру жөніндегі, яғни жастарды салауатты өмір салтын жалғастыруға, яғни арнайы шара өткен болатын, оған осы қаланың әртүрлі емдеу орталықтары мен өзіміздің колледждің, яғни осы Горный индустриалдық колледжінің студенттері, мұғалімдері қатысқан болатын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дәл мұндай шара бірінші рет өткізіліп отырған жоқ. Ізгі бастамалар бұдан әрі қарай да өз жалғасын табатын болады, дейді салауатты өмір салты орталығының мамандары. Сайыс соңында суырылып алға шыққан топ мүшелеріне марапат қағаздар беріліп, үздік қатысушыларға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Меруерт Балтиева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинскідегі 42-ші мектепке 90 жыл толды. Білім ордасының бай тарихында талай шәкірттер тәрбиеленіп шығып, елімізде әр салада қызмет етіп жатыр. Қарағанды қаласынан да жасы үлкен оқу ордасы мерейтой барысында түрлі шаралар өткізуде. Солардың қатарында волейболдан мектепаралық турнир де бар. Вот это мое место. Правда, факты тогда были другие, с открывающейся крышкой. Сейчас детям намного лучше, конечно. Мектеп бітіруші түлектер мен ата-аналар да мерекелік шараға шақырту алған. Екатерина Серкова осы білім ордасының түлегі. Бүгінде бұл мектепте оның әулетінен шыққан 4-ші ұрпақ тәрбие алуда. Екатеринаға өз оқыған мектебі отырған партасы әлі күнге ыстық көрінеді. Есінде жарқын естеліктер де сақталған. Менің санамда ұстаздарыма деген өте жылы естеліктер сақталып қалған. Алғашқы ұстаздарымды бүгінде сағынамын. Мұғалімдерім мен сыныптастарыммен хабарласып тұрамын. Маған бұл мектептің қабырғасының өзі ыстық көрінеді. Ескі Тихоновкадағы 20-шы, 25-шы, 42-шы үш мектеп үнемі бір-бірімен араласып, түрлі жолдастық кездесулер өткізеді. Оның ішінде ата-аналар, оқушылар арасында да сайыстар жиі ұйымдастырылады. Бұл жарыста көрші мектептерден жиналған мұғалімдер команда құрып, үш мектептің директорлары да ойнады. Ұстаздар салауатты өмір салтын насихаттауда өз оқушыларына үлгі көрсетті. Сонау өткен ғасырдың 25-ші жылы салынған екен бұл мектеп.
көп түлектерді шығарған, әр мамандық иесі болып жатыр. Қазірде бұнда біраз балалар оқып жатыр, сондықтан бұндай шаралар алды уақытта да біз қатысып отырамыз. Енді волейбол командасы алаңға 6 адам шығады, біз 10 адам келіп отырмыз. Жаңағы бірін-бірін ауыстырып отыратын, жиі ойнап отырамыз. 42-ші мектеп Ескі Тихоновка аймағында 1926 жылы 42 айында ашылған. Қазіргі таңда 9 жылдық білім ошағында 140-тай оқушы оқып, 40 педагог еңбек етеді. Мектеп еліміздегі сайыстардан жүлде алып жүрген спортшы жастарды көптеп тәрбиелеуде. Мұнда таэквондо, волейбол, баскетбол сияқты 7 спорттық үйірме жұмыс жасайды. Салауатты өмір салтын насихаттау дегеніміз енді біріншіден құр қағазбен балаларға насихаттаймыз. Бір жағынан балалар үлкен тәрбие бұл. Мынау келіп ойнап жатқанда ылғи ұстаздар тек қана ұстаздар ойнап жатқан. Бұл ойын барысында балаларға біз ана төрешік жұмыстарын үйретеміз қосымша. Жаңағы жерде төрешік болып балаларымыз отыр біздің оқушылар. Мектеп қабырғасында 90 жылдық мерейтойға орай тақта да орнатылған. Онда Ескі Тихоновка елді мекені мен білім ордасының тарихы көрсетілген, материалдардың бәрі мұрағаттан алынған. Жаңабек Нарев, Рүстем Беков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сәрсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.